Денис Теннің өліміне қатысты сот ісі қайта қаралады. Себебі үкіммен келіспеген тарап Алматы қалалық ауданаралық сотына апелляциялық шағым түсірді. Денис Теннің анасы Оксана Теннің қарсы шағымын сотқа оның өкілі жеткізген. Естеріңізге сала кетсек, қаңтардың 17-сінде Денис Теннің өліміне кінәлі Қиясов пен Құдайбергеновті 18 жылға және Жанар Толыбаеваны 4 жылға бас бостандығынан айыру жөнінде сот үкімі шыққан болатын. Апелляциялық шағымдар және сот үкімі қылмыстық іс жақын уақытта Алматы қалалық сотына түсетін болады. Апелляциялық шағымдар түскен болғандықтан бұл іс Алматы қалалық сотымен қаралады.